Отандық өнімді дамытайық. Қарағандылық Уэктрейд компаниясы тұрмысқа қажетті сұйық сабын, кір жуатын кондиционер шығарумен айналысады. Қазіргі уақытта кәсіпорын айына 150 тонна дайын өнім шығарады. Әріптесім Дидар Қалқатай жұмыс барысын көріп қайтты. Уэктрейдтің бұл салада жүріп, басқа да оқ бойы озық тұрған бәсекелестермен бір қатарда тұрғанына биыл 7 жыл. Кәсіпорын шикізатты Ресей, Еуропа, Кореядан тасымалдайды. Айта кету керек, сұйықтықтарға ешбір химикат қосылмайды. Осының арқасында ол табиғатқа ешқандай залал тигізбейді. Біз енді бастап жатқанда айына 3-ақ тонна өнім шығарадымыз, ал қазір тасымыз өрге домалап 150 тоннадан асырамыз. Сатылым жақсы өтеді, біз үйге де жеткіземіз. Барлық стандартқа сәйкес, көріп тұрғандарыңыздай құралдарымыз жаңа заманауи, автоматты құятын машиналарда қызметкер көмегімен құятында құрылғыларымыз бар. Кәсіпорынға Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Азамат Тайжанов келіп, жергілікті өнімнің маңыздылығын баса айтты. Сонымен қатар мұндай кәсіпорындарға барынша көмек қолын созып, қолдайтындықтарын жеткізді. Айта кету керек, биылғы жылы облыста жалпы сомасы 250 миллиард теңге 10 жоба іске асырылып жатыр. Жылдың соңына дейін 3500 жаңа жұмыс орны құрылмақ. Жалпы біздің мақсатымыз осындай инвесторлар мен кәсіпкерлерге тиісті жағдай жасап, олардың өзінің жұмыс орындарын құруға барлық жағдай жасау. Бүгінгі күні біздермен жеңіл өнеркәсіп кәсіпкерлеріне офтейк келісім шарттарын жасауға тиісті көмек көрсетілуде, осы жұмыстар жалғасатын болады. Қазіргі уақытта Уэктрейдте шығарушылардың саны 6-ау, қоймада 3-еу, зертханада 2 адам қызмет атқарады. Бұл жерден шығатын тұрмыстық химиялық заттарды қаламыздың әрі супермаркеттерінен, маркетплейстерден сатып ала алады. Сонымен қатар Астана және Алматы қалаларында қоймалары бар. Болашақта кәсіпорын халықаралық экспортқа шығуды да жоспарлап отыр. Дидар Қалқатай, Мейіржан Жұмамұратов, Ирина Нинашева, 5-ші арна.